Aşap balıklar, balıklar. Ой, қандай керемет! Шіркін, менің де осындай бір ойнайтын үйім болса ғой. Қуанышымда шек болмас еді. Жұлдыз үнемі көмек қолын ұсынып, жақсылығын аямаушы еді. Мен де оның арманын орындап, қуантсам жақсы болар еді. Жұлдыз арамыздағы жалғыз қыз ғой. Арманын орындап берсем, қуанып қалатын шығар, ә? Сәлем, достар! Сәлем, Жұлдыз. Қалайсың? Көңіл күйің қалай? Бәрі жақсы, рахмет. Ойнаймыз ба? Жұлдыз, білесің бе, менің бір шұғыл шаруам шығып тұр. Соған баруым керек. Келесі кездескенше. Алақайдың қандай шаруасы болуы мүмкін? Сен білмейсің бе, сегіз аяқ? Сегіз аяқ? Сегіз аяқ деймін. Бұларға не болған? Жұлдызға ұнау керек. Жылтырақ тастар қыздың бәріне ұнау керек қой. Жұлдыздың көңілінен шығуы тиіс. Жұлдызды ертіп әкеліп көрсетейін. Жұлдыз, сені іздеп келе жатыр едім. Жүрші, мен саған бір нәрсе көрсеткім келеді. Сегіз аяқ, кешір, бірақ менің Жұлдызға арналған тосын сый еді. Соны көрсетуге бара жатыр едік. Достар, бәлкім бәріміз бірге көрерміз. Мәссаған! Алақай, қан керемет! Мен үшін жасадың ба мұның бәрін? Сенің қолыңнан мұндай құрылыс келеді деп ойламаппын. Саған арналған тосын сыйым, Жұлдыз. Көп рахмет! Қатты қуанып тұрмын. Қандай тамаша! Сегіз аяқ әдемі ярасымен. Жұлдыз, мен саған бұдан да күші соғып қойдым. Қойшы, менікінде 2 қабатты үй ме? Жоқ, менікінде керемет шайхана бар. Кеттік, көрейікші. Көрсек, көрейік. Сегіз аяқ, шайхананы күшті ойлап тауыпсың. Есіптегі балдырларды өргенің қандай табылған ақыл болған? Рахмет, саған ұнағанына қуаныштымын. Алақай, саған ұнады ғой, иә, солай ма? Алақай қайда кеткен? Қазір ғана осын деді ғой. Расымен де қайда екен? Жүр, іздеп келейік. Жаңағы соққан үй жағында шығар, кеттік. Кеттік. Ал, қалай? Хауыз? Теңіз астында? Несі бар? Суын арнайы сүзгіштен өткізіп құйып отырамыз. Сегіз аяқ, сенің ойыңша қалай?
Не болып кетті? Үйіміз құлады. Достар, мен қорқып қалдым. Енді бұлай жарыспаңдаршы. Енді не істейміз? Өзіміз бірге ойнайтын, биік демес, үлкен демес, шағын ғана үй салайықшы бірігіп. Біз біріксек біргеміз. Берік іргеміз. Қандай жақсы сөз айттың, Жұлдыз. Солай істейік. Хауыз қоссақ бола ма?